Let's go. Так, кішігірім теорияны айтып кетейін. Кетіп атыр, нормально. Laravel деген сабақ, бірінші сабағымыз. Сөйледі, бастай берейік. Бәрін алып сайын. Бәрін алып сайын, шошып кетпеңдер басында. Фреймворк деген зат бар. Қысқаша, кім, қай, Spring Framework сендер үйрендіңдер, ана семестрді Java-дан. Фреймворк деген немене қалай түсіндіңдер вообще? Иә, фреймворк деген по сути көп библиотекалар ғой, кітапхана деп айтамын, библиотека деп үйрейінші, түсінесің. Көп библиотекалар біріктіріп, бір проект құрады, соның ішінде көп библиотека лақтырады. Не үшін? Сол библиотеканы қолданып сендерге жазу оңай болады. Бүкіл там нелер, безопасность бәрі ойланған ішінде, иә. В общем, сендерге бүкіл затты оңайлату, иә, и проектті более мықты қылу, безопасно қылу ғана нелер. Қандай библиотекалар болды, мысалы, Spring-де сендер базаны істейтін библиотека болды, иә, Hibernate ішінде ана entity деп жазыңдар. Аутентификация нені тоже библиотекалар болды сендер, оның бәрін көрмедіңдер. Бүкіл қолданған кластарың Spring-та, по сути, библиотекалардың ішінде жатыр. Иә? Біреу Spring Web-та жатыр, біреу Spring Core-да жатыр. Сендер бүйтіп шығып қалған жоқ шығарсыңдар. Көп жар библиотекалар қосылған сендер. Соның бәрін қолданып сендер код жазыңдар Spring-та. Соның бәрі бірге фреймворк құрады. Фреймворк деген сендерге оңайлату по сути. Laravel тоже фреймворк. Spring-тан қандай несі бар? Отличиесі Spring Java-да болса, Laravel PHP-да. Иә? PHP-да тек Laravel емес, көп бар осындай фреймворктар. Мысалы, Symfony бар бұрынғы, Laravel бар, E2 бар. Не бар тағы всякий? PHP бір нәрсе дегенде көп. Жүздеген библиотекалар болуы мүмкін фреймворктар. Laravel деген один из таких PHP-дің ең мықты библиотекаларының бірі Laravel. Иә? Ең қолданатын пайда қазы Laravel. То же самое Java-да ең көп қолданатын Spring фреймворк. Окей? Түк қиындау жоқ. Laravel по сути Spring-тан чуть оңайырақ. Өйткені Laravel-де не жаздың сол орындалады андай. Под капотом бір нәрсе көп нетіп атпайды. По сути не жаздың сол орындалады. Java-да чуть ана не бар? Чуть қиын жері бар. Beans деген темалар ғой, автовайер деп жазыңдар ғой. За капотом не болып отқанын дұрыс түсінбейсіңдер. Сол үшін сендер по сути мен айтамын, точно айтамын, Spring-ті сендер дұрыс түсіне алмадыңдар. Мен просто хотел Spring-ті осы семестр с нуля дұрыстап түсіндірейін деп ойлаған, бірақ болмай қалды. Laravel түсіндірдім. Но ничего страшного. Laravel оңайырақ, жеңілдірек и свежий баспен кіресіңдер ғой, Laravel с нуля кіресіңдер. Так как Laravel PHP-де жазылған, PHP-де бір 5-10 минут қайталап жібереміз. Именно класс жақтарын, классы, объекті қалай интелетін, наследование қалай қазір. Потом PHP-ға кірісеміз. Ой, Laravel-ға кірісеміз. Хорошо? Оны мен сразу мына жерден қарайсыз көрсетіп алайын. Сендер ештеңе керек емес. Қараңдар. PHP онлайн компайлер. Именно видео жазатқанда кетті мына тема. Жарайды. Так. PHP-де бір 5 минут қайталап жіберейік, народ. Міне, көрініп тұр ма сендерге? Үлкейтуге бола ма екен? Болмайды. Get your own website дейді ма, керек емес. Stop seeing this ad, ad covered, not interested. Көтеру ғымай ма? Көтеру ғымай екен, е? Мен просто үлкен дейін, change and test, change and test. Ладно, бейт тұра берсін, ешпалай кетсін. Қарандар, народ, PHP деген... Ой, ешкен сөйт. Кете берсін, че? Битик. PHP-ді білесіңдер ғой, енді кішігірім, мынандай бүйтіп басталады, бүйтіп нетіледі, помните, да? Бірақ Laravel-да мынандай тема болмайды, қорықпаңдар, Laravel-да уже бәрі дайын, класспен, объекттермен ғана істелінеді. Мына жерде просто көрсетіп жіберейін. Переменаны білесіңдер, былай істелінеді, доллармен. Көріп тұр ма бәрілерін? Доллармен істелінеді, типа доллар там x дейсіңдер, тең дейсіңдер. Сан берсеңдер сан болып кетеді, иә? Мына жерге тип жазбайсыңдар, помните, Java-дағыдай бүйтіп int деп жазбайсыңдар. Типті өзі қабылдап алады, мысалы, 3 берсеңдер integer болып кетеді. 3-те бір нәрсе десеңдер дабыл болып кетеді өзі. Строка берсеңдер кәдімгідей өзі строка болып кетеді. Соны эхомен көрсете аласыңдар, иә? Эхо деп бүйтіп көрсете аласыңдар. Бәрі доллармен. Доллар x десең. Обязательно доллар жазу керек переменнің атында, білесіңдер. Ран десеңдер соны көрсетеді. Ничего страшного, да? Көрсетеді. Сан істесеңдер санын көрсетеді. Сан істесеңдер санын көрсетеді. Мынау плюс мынау десеңдер солай көрсетеді. В общем, оны бәрін бұйырса білесіңдер, иә? If else циклын көрсетпеймін, ол понятное дело. Көрбасаңдар да болады, тура сол бәрі бірдей. Сразу классқа кетейік. Или функция деген нәрсе бар, function деген нәрсе бар. Function бір какой-то аты болады. Function. Битсеңдер болады, битсеңдер болады. Function-ға return жазсаңдар болады.
мына жерге переменалар арқылы берсеңдер болады, функцияға x деп, например, y деп. Параметр ша, функцияның параметрлері мына жерге return, например, x. Ой, ой, ой. Қайда ма доллар? X плюс y деп. Сезінді. Дұрыс па? Мына функцияны сыртынан шығып шақырсаңдар болады. Echo function, скажем так, 5-6 деп. Оның бәрі сендер примерно білесіңдер, просто еске түсіріп алар. Дұрыс қой бәрі. Сразу классқа көшейік онда. Классы. Класс деген Java-да өтіндер, PHP-да бұл тура солай жазады. Класс болсын, там скажем, не болады. City болсын, не? Класс City. Бүйтіп ашасыңдар, Java-сыңдар, тоже Java ұқсайды. Ішінде переменалар болса, тоже жазасыңдар. Кстати, Java-да помните, public private protector. Видео. Так, сети бар, просто бейтіп name деп етуге болады, или не істеуге болады, public name деуге болады, не? Public деп білесіндер, бүкіл класстар, бүкіл басқа файлдар кіре береді напрямую. Protected болса, мен кіралам, и менің наследниктарым кіралады, е? Кто наследуется, помните? Protected болса. Private болса, тек менің класым ғана кіралады. Е? Түсіндіріп атырм, ну, он білесіндер, надеюсь, так. Name дейік, тағы да бір нәрсе жасайық, public, скажем, сколько там, year дейік қашан салынды, е, мысалы, нақала. Функциялар жасасаңдар болады, оған public деп керек жоқ, просто function деса, можна и public, кстати, кажется, да, можна и везде. Set, например, name десек болады, почему-то иногда былай жазады, нәрсе, былай жаза берекші, ладно, разница нет. Есіне шошып кетесіңдер, былай жаза. Set name деп, нәзерге name дейік, осылай. Getter жазығы болады. Set-ті қалай жасаймыз? Мұна name бар бізде, ина name бар. Помните, Java-да проблем болады? Класстың несі бар? This деп жазығы болады, он this былай жазылады. Тоже через доллар. Единственное, Java-да сендердің бәрі точкамен жазындар, нәзерде былай жазылады. Иткені мұнау C++-тің несі да, тоже указательдермен істелінеді, сол үшін былай жазылады this. Тура Java-ның точкасы мұнаның нәзері бар. This. This деп, енді доллар керек емес. Именно мына указательмен қарағанда, мына стрелкамен қарағанда уже доллар жазбайсыңдар. Просто name дейсіңдер, тең. А мына жерде уже доллар керек. Өйткені сен this деп оған нетіп отқан дейсің. Разница в чем? Мына жерге берген затың ол мынау. Кластың несі переменный мынау. Кластың ол мынау this name. Ұғасыңдар ма? Сонда this name-ға, то есть по сути мынаған мән ретінде сен мынаны жазыватсың, мынаны жазыватсың. Мынаны берген затты мына жерге жазыватсың. Дұрыс па? Тағы да function дейік. Мысалы getName дейік. Так, return. Name дейсі ә, былай көрейік бірінші. Например, е? И класстан шайықта, мына жерге жазайық. Object тең new city. Или бүйтейік. C дейсі ә, C равно new city. Объект құруға болады осылай. Объект құрғаннан кейін, опять же, мынау объектің аты ма, значит, через указатель. Зис деген темалар, мыналар через указатель жүреді осылай. PHP-де солай. Laravel-да да солай болады. Точканың орнына всегда бажы жатырамыз. Шошыңдар, шошымасыңдар. C дейміз, не дейміз? Можна через set, можна напрямую, я өйткені public болып тұр, но можна напрямую кіре беруге былай. Name деп ше, былай, равно деп. Или можна set name деп, әзірге беруге болады. Алматы деп, я? И echo. C. Құрпанды біз Laravel бейт жазмаймыз. Просто. Laravel вообще басқа тема. Get name. Просто ішінде по-любому осында темалар иногда кездесіп қалады. Құрпан ма? Объект құрдық, объекттің name-ын бердік, get name-мен echo қылып. Echo-ны білесіңдер ғой? Шығару. Print секілді. Run дейміз. Неге көрсетпей тұр? HTML-дың бәрін алып тастасақ, соның бірінші өтті ма? Оған бірақ қатысы жоқ па еді? Көрсетіп тұрған жоқ, ә? Ну-ка. Дұрыс қой, return get name, ол return жасайды. А, мына жерде name-нің несі көрсетпей тұр. Мына жерде былай жасау керек тоже. This name деу керек. Өзінің тупойнері бар. Вот, Алматы деп көрсетеді. Мынау понятно, ә?
конструктор деген тема бар. Java-да конструктор қалай жазылушы еді? Конструктор. Объект құрған кезде сразу мына жерге атын бере салады деген тема, мына жерге бит. Атын. Помните? Атын и, скажем, жылын там, там, скажем, 1870 деген секілді. Сетпен емес, осылай берген болады. Мынау конструктор деп саналады. Оны Java-да қалай жазушы едіңдер? Иә, кластың аты қандай, конструктордың аты солай болады, помните? Паблик деп. Бізде просто былай function, тық-тық construct. PHP-де осылай. Конструктор деген тоже функция, бірақ аты именно екі нижний, не? Екі нижний сызықша и construct деп тұрады. Енді конструктор тоже көп болуы мүмкін. Мынау біреу, тағы біреу ашуға болады. Главное, чтобы нелер разный болсын параметрлер. Біз сразу мына жерге мынаны берейік, name-ді берейік. И ерді берейік. И мына жерге айтайық жаңағы секілді this name. Равно name is this year равно year деген. Болады деп па? Так, кім бұл? Екі бақ берген болып кетті ғой бізде. Екіншісінің фамилиясы? Теперь не опаздывай. Честно говорю. Что я там? Народ, не опаздывай, ладно? 15 минут тянь крызбим. 15, ровно 15 попта сон крызбим. Так, конструктор нам была жазлат, ничего страшного, ничего сложного. Тах-тах-тах, на конструкторе была бердым. Давайте name гурик и несен гурик. Get name бар, бірақ get year жоқ, он жазы отырмай, сразу бит слайм. See year дей слайм, не? Ладно, он была стюге. Өйткені ер бізде тоже паблик. Все оған деймін. Міне Алматы 1870 пайыз деп. Дұрыс па? Деструктор деген тема бар, бірақ ол қатты керек емес. Ол былай жазылады function. Тық-тық destruct деп жазылады. И все. Онда параметр ештеңке жоқ. Если помните Java-да деструкторда параметр жоқ, ол жалғыз ғана. Еще мынандай нәрсе бар. Наследование деген, помните? Наследование тема бар. Олай жазылады. Скажем, сендерде CT деген бар. City деген бар, класс, сен аласында тағы бір класс жасайсың, скажем, capital дейсің. Capital деген не? Астан, ну, столица. Capital дейсің да, тоже Java-дағы да extends дейсің да, city дейсің. Тоже наследование, как Java-дағы да, extends деп жазасың. Capital наследуется от city. У нас city-дің бүкіліна, name, year, даже конструктор көшіп кетеді екен мына жерге. Java-да конструктор наследуется етілмейді, ана жерде наследуется. Вот PHP. Кішігірім түсіндір ма? Стрелкамен тип жоқ, сразу доллармен кете береді. Иә? New деген тема бар, и все. Қиын емес. Все, ары қарай кеттік. Енді PHP. О, енді не? Laravel-ға кірдік. Laravel-ді бірінші установка жасайық. Установка жасап, ой, бұл. Есі пакетін ұрып тастап отырсың ба? Ашамыз ғой, мен не осы. Кайзер бар ма? Оған пульт бар ма десеші? Кайзер қайда? Кайзер жоқ. Мынаны ішінен ба? Ана ішінен ба? Все, народ. Мен установка істеймін. И ток қайда? Қойны ток әлі? А че? Өшпе. О! Кеттік. Народ, мен установка істеймін. Кто успевает істеймеріндер, кто не успевает, видеода болады. Кімде компьютер жоқ или не болса, потом асықпай дейтінімсе, қарауытымын. Короче, мынандай нәрсе бар. Композер деген тема бар. Google-ға кіресіңдер, композер дейсіңдер. Мынандай жігіт тұрады бүйтіп. Ол не деген нәрсе? Композер деген композитор, иә. Болды деп па? Композер деген программа не үшін керек? Ол тек қана
басқа библиотекаларды жүктеу үшін керек, скачать ету үшін басқа библиотекалар. Кіріп даже оқысаңдар, қазір мен пока подожди, мен кіріп оқиын просто, getting started. Ағылшынша білетін дейді, как будто. Міне. Compose a tool for dependency management in PHP. Это инструмент для менеджмента этих dependency деген, ол все, что зависит. Бүкіл библиотекаларды скачать етіп алатын инструмент просто программа. Бірақ библиотекаларды қай тілде именно PHP-дің библиотекаларын качать ететін инструмент. Будущем сендер ұғасыңдар осында. Мен де басында ұқпайтын. Зачем ол библиотека качать ету? Сразу варавалды қондырып нете бермейміз бе деп. Қазір видите, қазір проект өзі миллион библиотекалар бар. Варавалдың өзіне, варавалдың өзіне сен де библиотека жазып лақтыра салсаң болады. Мысалы, и композер деген нәрсе именно короче, оның жұмысы қорытып айтқанда PHP-де жазылған библиотекалар жүктеу үшін арналған. Болды. Даже Laravel-дің библиотекасын алуға болады. Laravel-ға керек аутентификация, регистрацияға аласың, базаға керек заттарды аласың, композер соның бәрін көмектеседі. Еще JavaScript-қа арналған сондай не бар, программа бар. Называется NPM. NPM деп жазылған NPM. Оны да ақырындап качестілейміз потом. Оны сендер React өтесіңдер ғой. Бұйырсам да фронт-энд өтейін деп жатсың ғой. Сол жерде NPM, YARN деген нәрселер бар, соны етесіңдер, соны қондырасыңдар. Не знаю, қондырдыңдар ма? Сол үшін мен аламын да, мына жерге кіремін да, даунлоудқа кіремін. Getcomposer.org-қа кірдім, даунлоудқа кірдім. Мына композер сетапты качать етем. Менде ол уже бар. Тағы да качать салайын. Качать етем да, установкаға кірем. Install for all users дей салайын, для всех users, без разницы. Да-да-да, дейді. Да, дейім. Значит, developer mode дейді, қой салайын на всякий случай, типа, для разработчика дейді, бола берсін, пофиг. Вдруг бір нәрсе керек болып қалады. На жерге қондырам дейді, C-композерға, сендер можете другой путь выбрать. Программа қондыратын жерші, ұсынып көрсетін жер. Next team. На жер важный народ. Ол автоматым өзі PHP exe-тау болады. На композер деген программа PHP exe арқылы запускаться етеді. PHP-дің несі ше? PHP түсінетін, exe-шінің PHP. Ол exe сендерде XMPP-де жатыр. Если кто XMPP-ді удалил, өшіріп, жазда өшіріп сасандар XMPP-ді, оны композер қондырмай тұр, бірінші XMPP қондырмау керексіндер. Сендерді қондырылып тұрса, өзі тауып алады былай. Міне, PHP exe сенде XMPP-дің ішінде жатыр екен. Оғасыңдар ма? Оғасыңдар ма? Композер жұмыс істеу үшін PHP exe ішінде керек. Ол мына XMPP-де жатыр. Сендер тапты ма тоже? Кімде XMPP бар, тауып алады. Сен тапты ма? Онда XMPP жоқ қой сенде, значит. Онда бүйтіп. А? Композер жоқ па? Оны видеоны қарап нетесіңдер, каждый мен қазып тұрсақ опознай. Ұқтыңдар ма, бірінші XMPP қондырып алсыңдар, потом композер кірісесіңдер онда. Вот өзі тауып алады, сразу таппасаңдар, мына браузермен бүйтіп кіріп XMPP-ларын тауып бересіңдер. Но он автомат табатын өзі обычно. Next team. Next team. Install дейм. Все, кетті. Все, кетті. Next. Finish. Все. Композер орнатылды ма, орнатылған жоқ па, көру үшін Windows R-ды басам да, CMD-ға кірем. Оны білетін шығарсыңдар, CMD-ға алып кіреді. Или мына жерде что-то одно шошу отыр. До того, көп дема қоғысындар. Мына жерге кірем да, выполнить деген теман басам, или орындау қазақша болса. Тоже сол тема ғой. Или Windows R басасыңдар, ағылшынша R. Окей дейм, CMD ғап. И мына жерде көрем. Мына жерде көрем, композер деген команда жазсам, если мынандай командалар шықса, значит, менде композер орнатылды. Установка жасалды композер. Все, менде композер бар. Енді мен не істеймін? Бар ма? Кто со мной үлгеріп жатыр ма? Кто не со мной, потом асықпай видеомен. Главное түсініп алу керек. Композер ол түк Laravel-ге қатысы жоқ, ол только жүктейтін зат. Библиотекаларды скачать етіп алатын зат. Ол қиын емес. Енді мен кіремін да Laravel деймін мына жерге. Ол сендерге керек емес, соны қазір көрсетемін. Ну, или кіріңдер без разницы. Laravel-дің официальный сайты бар. Ол жерде бірақ почему-то бәрі ағылшынша. Сейчас көрейінші. На русском. Су деген бар, су деген официальный емес, ру деген официальный емес. Енді орысша енді оқыса оқитын шығар, мен былай түсініп беремін өзім. Короче, мына переводтар опаздывают. Мысалы, қазір Laravel-дің 9-шы версиясы ма, переводы 7-шы версияға бар шығар, орысша бар болса. А 7 мен 9-ның арасында уже разница көп болып кетті да, версиялар үлкен уже. 7 мен 8-ның арасында көп, 8 мен 9-ның арасында көп разница бар. Сол үшін мен мына орысша іздемеймін, просто Laravel деймін да, ағылшынасына кіріп сендерге перевод жасап отырамын. Laravel.com деген официальный сайты бар. Сол жерге кірем. Вот ол Laravel-дің сайты. Документациясына кірем. Міне, көріндер ма? 9-шы версия тұр Laravel.
последний версия 9X. Осы жылы пайда болды ғой, білмеймін, иә. Бұл ана жылы 8 болған. А, на жерге инсталлейшнға кірем да, инсталлейшн деген установка, иә. Қондыру Laravel қалай қондырамын? И бүйтіп көрем. Мына жерге прямо жазып тұр. Mac болса біреуді Mac-қа қалай қосуға болады? Mac-қа қиын ба екен? Бүйтіп Laravel алады ғой. YouTube-тан нетіп көресіңдер, болмай жатса Mac, Google Mac, потом келесіңдер бірге істеп көреміз. Менде Mac жоқ, просто шұқып тоже іздейміз. И Mac-қа кірмеймін мен бүйтем. Laravel. Вот. Сен Laravel-ды можешь композермен орнатуға дейді. Жаңа композер не үшін жүктеді? Как раз таки Laravel-ды не үшін орнату үшін жүктеді. Екі түрі бар. Можно сразу композер арқылы новый create project деген қалай нетеді? Переводится? Создать проект, проект құру. Laravel арқылы сразу create project командасы арқылы бүйтіп проект құруға болады дейді. Мынаны бір кішігірім түсіндіре салайын. Бірақ біз былай құрмаймыз, народ. Мынаны жазбай қойыңдар. Просто түсіндіре салайын. Былай да можно. Но бүйтіп тұр. Композер арқылы, жаңа біз неткен, композер арқылы, композердің ішінен анда команда бар екен, create project деген команда бар, создать проект. Сол команда арқылы, мынау проекттің аты просто, даже любой ат жазсаңдар болады. Папканың аты, проектінің аты болады. Там, my project, first дейсіңдер ма, менің проектім дейсіңдер ма, атын жазасыңдар, мынау просто бит жазған. Мынау несін бит жазады, өйткені сен create project дегенде, мынаны жазбасаң, ол ұқпайды, Laravel-дің проекті ма, или немен проекті. Композер ол тек қана Laravel-ға арналған зат емес. Композер, в общем, PHP-ға арналған зат. Любой PHP фреймворкты ала салады. Оласына ма? Laravel болсын, жаңа айттым ғой, Symfony деген бар, E деген бар, Laravel-дан басқа да нелер бар, веб фреймворктар бар. Оласына ма? Біз именно бүйтіп айтып жатырмыз. Композер арқылы создай проект, проекттің атын мынандай, а проект именно Laravel-дің проекті болу керек деп айтып жатырмыз. Именно Laravel-ге, Laravel-дің проекті болсын, новый проект. Понимаете, да? Оласына ма? На жерге можна басқа Symfony деп жазсаңдар, Symfony-дің проектін тартады. Бірақ бізде ондай фреймворк өтпейміз, біз Laravel өтеміз. Мынау оңай жолы. Бірақ мен бәріне мына жолын көрсетіп жатырмын. Неге десеңдер, мына жерде ол отдельно екі команда істеп жатыр. Мынау бір команда мен можна былай. Мынау не істеп жатыр, мынау бүйтіп жатыр. Композер арқылы global деген, қазір түсіндіремін, require деген тоже жүктеу, тартып алу, скачать. Laravel installer дейді. Ол не деген сөз? Мен Laravel новый проект құрып жатқан жоқпын. Мен тек қана Laravel-дың установщигін тартып жатырмын. Laravel-дің установщигін, Laravel exe деген бір установщик тартып жатырмын. И в будущем мына Laravel-дің установщигі арқылы міне Laravel деген команда уже композер емес, Laravel кетеді. Осы ма? Сен бірінші Laravel-дің установщигін тартып алдыңдар. Потом сол установщик арқылы Laravel new дейсіңдер да, и проектінің атын жазып, проект құруға болады. Можна сразу композермен проект құруға. А можна композермен Laravel-ды тартып алуға, чисто Laravel-дің проектін емес, Laravel-дің установщигін ғана тартып алу. Иә, Laravel-дің несін, установщик қалай қазақша? Сетап, Laravel сетап тартып алып, и сол Laravel арқылы, уже Laravel командасы арқылы ол проект құруға. Мен қазір осылай істейін, иә? Мына бүйтіп істейік, қараңдар народ, енді мен бүйтемін. Мен бүйтіп көрейін, менде Laravel деген нәрсе тартылды ма, тартылды ма, мен жаңа өшіргенмін вроде, сендерге көрсету үшін. Laravel деген композер істеп тұр, мен композерден істеп тұр. Дұрыс қой, енді Laravel десем, ұқпайды. Что за команда? Өйткені менде Laravel-дың установщигі жоқ, иә. Мен бірінші Laravel-дың установщигін алып аламын. Laravel installer деген. Оны қатты прямо нетіп керек емес, мына өмірлеріңді бірақ істейсіңдер. Вот мен один раз істеймін бұл. Қазір качать етіп алсын. Stand for Ukraine. Мына жерге жетіп алған көрдің. Политика не обсуждаем, народ, потом. Тем более видеоға нельзя. А тартып, иногда ұйықтап қалады, бүйтіп Enter басып қойсаңдар ойын кетеді, ойбай деп. Иә? PHP солай өзі. Вот, Laravel-дың установщигін тартты, оған да басқа бір нелер керек болды. Бірақ мынау создание проекта емес, народ. Шош нетпендер, не путайте. Мы просто Laravel скачали как будто. Енді Laravel деп жазсам, менде Laravel-дың несі бар, установщигі бар. Енді осы Laravel деген команда арқылы мен новый проект құра аламын. Енді ғана новый проект құрамын. Осыны? Новый проект құру үшін мен істеймін. Мынаны істедім, енді мынаны істейміз, иә. Мынаны істеу үшін, народ, сендер бірінші проектті қайда создавать етесіңдер, сол жерге барып алу керек папка. Иә? Қазір мен мына жерде создавать етсем, мына прямо мына жерде, мен мына жерде құрғым келмейді. Мен оған специальный папка ашып қоямын, мен Laravel. Laravel-ға кіріп мына жерге CMD деп жазсаңдар болады. Білесіңдер ғой? Син деп жазсаңдар, сразу очередь тұрасыңдар. Рабочий стол, Laravel папка ішінде тұрасыңдар. Или былай бүйтіп кіріп,
сендерде қалай болады білмеймін. Менде OneDrive, CD рабочий стол, CD Laravel деген папканың ішінде. Вот осы жерге мен новый проект создавать етемін. Қалай создавать етемін? Кстати, мына жерде бір нәрсе түсіндіріп кету керек. Бір секунд. Мына жерге важно, что мен нан тарттым ғой жаңа установщик Laravel-ды. Global деп обязательно тарттым. Global деген қай папкада болмасын, любой жерде Laravel істей берсін деген сөз. Мен жаңа басқа папкада Laravel установщик қондырдым ғой якобы. Бірақ мен қондырғанда Global дегенді жаздым обязательно. Ну, осы. Global деген басқа папкаға барсаң, тоже Laravel істей береді команда. Бүкіл неге установка жасап тастады, иә? Оған бүкіл компьютер. Сол үшін мен мына папкаға барсам да, менде Laravel істеп тұр. Енді мен бүйтем. Laravel new дейм. Проектінің аты любой. Скажем, қандай проект аты? Жарқын. Ап деген. Любой проект. Laravel new дейсің да, проектінің атын жазасың. Бол, кетті. Laravel деп әдемілеп жазып. Мынау енді сендерге пустой проект жасап береді ғой. Ана initializer істеп беретін теманы қазына істеп жатыр. Помните initializer сендерге? Проект құрып береді. Мынау істеп жатыр. Мына жерде енді библиотека. Қараңызшы, қанша библиотека тартып жатыр. Бір проект үшін. Көрдің ба? Үстіндегі библиотека тағы да тартып. Бір сендерге новый проект жасап беру үшін қанша библиотека тартып жатыр. Неге сонша көп библиотека тартады? Потому что біз ленивіміз деп. Бәрі библиотекаға сенеміз. Түк қиындығы жоқ қой, ә? Мынаны народ, енді народ бір нәрсе. Жарқын. Сен проектің сен атын нетті деп өзінше болса, енді қалсын. Мынаны народ бір ақ рет істейсіңдер болды өмірлерінде. Енді любой жерге барып, мынаны ғана жасыңдар болды. Мынау сендерде уже тұр глобально. Бүкіл компьютерде Laravel уже тұр қамын. Оғатсыңдар ма? Бір ақ рет істейсіңдер өмірлерінде. Мен бір рет істедім, болды істемей. Істеймін қазір басқа группаға қайтып өшіріп қайтып істеймін. Енді любой жерде Laravel проектте, Laravel не дейсіңдер да, проектінің атын жазып, новый проект создавать етесіңдер. Оғатсыңдар ма? Арасында эндер басып қойыңдар, народ ұйықтап қалады. Қазір оянады. Қараш қағанды библиотека тартып жатыр. Қараш қағанша көрінді ме? Мынаның бәрі библиотека версияларымен. Міне, application set successful дейді да, былай қайтадан келгенде значит бітті. Просто бір қарай салайық. Не істеді? Dependencies жаңағы библиотекалар. Dependencies деген зависимости. Бүкіл керек библиотекалар, от которого он зависит. Мынаның бәрін білмеймін не email валидатор аттарына примерно понятно email тексеретін библиотека фейкер деген андай тоже өтеміз өтірік аттар жасау үшін фейковый дейді ғой фейковый өтірік аттар өтірік емейлдар бізге керек болады юзерді сатып келді емейлді фруткейк бұл нәрсе керек емес но бәрі керек па деймін өтірік айтып Laravel-дің өз ішінде Laravel санктум деген логин пароль регистрацияға керек библиотека керек болады көреміз Просто сендер, чтобы понимали, народ, не его автор. Қайсы не білем еще? Так, көрген. Бәрі керек, по сути. HTTP client деген керек, қаз тоже. Осы сабақта көрсетен бір нәрсе. Request туралы, запростар үшін осы керек. Себастьян керек деп білмеймін, ешкім керек. UID. Symfony деген басқа веб фреймворк бар. Соның библиотекаларын алмаған да жалары бар. Қолданады. Symfony деген, как Laravel, басқа фреймворк бар. Соның библиотекаларын қолданып жатыр. Ё-моё, ну қайтадан фейкер, клиент. В общем, мынанша библиотеканы тартып, сендерге бір проект құрып берді. Енді проект көрейік. Tinker деген бар, тоже керек болады, көреміз. Carbon деген бар, даталармен удобно жұмыс істеген. Енді өшіремін де, ана папкама барып қараймын. Жаңа папкаға кіріп істедім ғой мен, иә? Вот. Жарқын ап. Дұрыс па? Енді мынаны немен ашасыңдар? Мынаны мен PHP Storm-мен жұмыс істеймін. Сендер IntelliJ идеяларын жаза алсын. Тура сол JetBrains-та PHP Storm деген программа бар, ол PHP үшін. И Laravel үшін. Басынама? Екі вариант бар, PHP Storm, IntelliJ IDEA-ның несі, сол компаниядан. Немесе VS Code деген бар, бесплатный. Но мне кажется, PHP Storm проблема мать, сендерге екен сендерде уже IntelliJ IDEA-ның несі бар ғой. Лицензиясы. Соны PHP Storm бар. Екі бір компания бар. Басынама? PyCharm деген бар, Python үшін, бәрі бір компания, JetBrains-тікі. Мынандай бар VS Code деген бар, кімге керек бесплатный, осыны скачать можете. А мен PHP Storm-мен жұмыс істеймін. Оны тоже үйде асықа қондырбасыңдар болады, менде тұр. Көрдіңіздер ма JetBrains? Сендер өз немен қондырып қойдыңдар ма? Ну, кто қондырды, кто қондырады. Тоже не, өз нелермен кіресіңдер.
Нархоз кейзетсіндер, Intel JDN-а качететіндер ма, сонымен? Запрос жасап. Если кто не качал до этого Intel JDN, өтірік там. Рутрекерді бір нәрседен алып атсаңдар, онда сол жерде PHP Storm бар, или битсендер болады. Сенде ғана ссылканы берем. Есептеп ма? Мене, мына ссылканы берем. Чық. Мене, Shop eForum Students деп кірсеңдер, JetBrains-та. Я студент деп, бакалавриат, да, университеттің емейлін жазасындар. То есть, өздерінің ат университеті там. Аружан Нарсиева, собачка, Нархоз КЗ, почтан жазасында, Нархоз КЗ почтасын. Атынды нелерін жазасындар, я прочитал, я разрешаю, бірнәрсе, подать заявку дейсіндер. Оғасын ма? Потом өз почталарын не керет, код, лицензия, сонымен, студенттерге бесплатно болып тұрды. Сонымен аласындар да, PHP Storm скачали, ана лицензияны қойдыңдар. Ана группаларда бәр шейт үстеген Intel JDN-ы, ана семестрда шейт қондырбағанда. Кто так не делал, жылтшы так сделайте. Дұрыс па? Потом жаңағыдай PHP Storm-а кіресіңдер да, өзі логиндарымен кіресіңдер да, download деп, ана лицензияны тығып, болмаса ана балардан сұраңдар, кім көмектесіп, соның келесі вторникқа дейін қондырып келдер PHP Storm. Менде қондырылып тұр. Даже этот лицензия болмаса да, бір ай бесплатно. Пока бір ай жүргенде асып қондырып аласыңдар, то есть главное скачайте PHP Storm, установите. Жарай ма? Установкасын. Бір ай емес пе, да? Бесплатно жүреді. Сол, енді қарадыр мен бүйтем. Нан алам да бүйтіп PHP Storm мен или бүйтіп ашам міне PHP Storm. Или мына папкаға басыпшы, application. Кстати, проект былай түрі былай проект. Жартысы папка, жартысы мынандай нелер. Анау мынау конфигурация деген тема. Или мен мына жерге PHP Storm-ды былай ашып аламын да, IntelliJ десек ашам. И файл, файл, мен ана старый проект тұр, ана группаның, файл, open, Team-да нан ашып жауып, ашып жауып, ашып жауып, бес рет істеу керек дейді, обычно дейді. Refresh Team. Жарқын қырсық екен, refresh. Geometry. Сол жерде тұр ғой жарқын, тұр. Чух, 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 refresh. Мен жарқын қырсықсың ғой сен. Қайттан open. Вот, енді шықты. Так, здесь window кәдімгі Intel JD ғой бұрынғы. Сендер даже привыкли на, не? Бүйтіп ашамыз, и вот бізде бар Laravel проект. Пустой. Е? Пустой болған да, байын. Бүкіл нелермен Laravel проект бар. Мынаны, не знаю, пока жасап келеміз. Install Dissander, если хотите, ол потом. NPM керек болды бізге. Жаңа айтылды ғой, NPM деген тема бар. Composer PHP үшін болса, NPM JavaScript деген тема болса. Бір индексация жасап алады қазір. Индексация деген, міне. Мына жер, астында. Индексация білесіңдер, Java Spring өткенде тоже болды. О, бүкіл библиотекаларын бүйтіп, изучать етіп, реестрға өзі қосып, чтоб сендерге жұмыс істеген оңай болсын. Чөткеде тұрамыз. Все, композер мәселесі ештеңке керек емес. Енді түсінікті ғой примерно, если что видео болады. Енді Laravel-ға кіреміз. Laravel. Как запустить Laravel бірінші? Терминалды ашасыңдар, астында терминал деген бар мына жерде. Болмаса, мына жерде Tools, қай жер? Tools еді ғой, а View, Tool, Window, мына жерде терминал деген бар, мына жерде терминал. Alt F12 дейді, былай ашасыңдар, или астында тұрады, былай ашасыңдар. CLS деп тазалап аласыңдар, Clean Screen, помните? Но кәдімгі не ғой, кәдімгі CMD, мынау CMD ғой, кәдімгі, осымен істей беруге болады, просто анау сразу осы проектің ішінде тұрады. Дұрыс па? Laravel проектің ішінде тұрады. Енді проект былай запускаться етеді. Силы істемей тұр, осы істемей. А, мынаны айтып кету керек. Сендер помните? Жабы. Қазыны, отыр. Видео бар, видео жазып отыр. Не. Сендер помните, PHP деген бірінші өткен кезде Apache-ді қондырдыңдар, XMPP-ді қондырдыңдар. Ішінде Apache деген сервер болды. Естеріңде ма? Apache-ді қондырып, PHP файлдарында htdocs-қа лақтырып едіңдер, ой? htdocs деп. Сол серверді қосып, потом ғана проект запускался, я localhost-мен кіріп тексеретінсіздер. Потом сервер JS-пен үйренгенде Tomcat-пен істедіңдерсіңдер. Естеріңдер бар ма? Apache Tomcat қондырып, тоже, не знаю, XMPP ма ма или бай ма. Сол жерге серверлер лақтырып, JS-пен лақтырып, тоже сөйтіп запускаться істедің. Бірінші сервер қостыңдар, потом файлдар лақтырып, PHP болсын, Java болсын, потом қостыңдар. Не үшін сервер керек?
Өйткені сервер понимайды, HTTP запрос деген немене, get post запрос деген немене, қалай ответ беру керек, е? Сервер деген нәрсе, ол запросты түсінетін нәрсе. Запрос келеді, значит, ответ беру керек деген тема. HTTP деген протоколдар түсінетін зат. Дұрыс па? Потом сендер екінші семестрдің аяғында Spring Boot өтіндер. Spring емес, Spring Boot. Бір урок па, екі урок па болды, е? Кішігірім. Сол жерде сендерге айтты. Spring Boot үшін сервер керек емес. Spring Boot-тың ішінде сервер встроен деді. Просто кнопка басасыңдар, IntelliJ ID-да кнопка басасыңдар, өзі серверді де қосады. Spring Boot проект сол сервердің ішіне салады, встроенный серверді өзі қосады, иә? Қосады деген запуск жасайды серверді, өзі Spring Boot ішіне салады да запускать етеді. Сен оны түк сезбейсіңдер. Сен кнопка басасыңдар болды, бәрі өзі. Laravel тоже сондай нәрсе. Отдельный сервер керек емес, Laravel-дің ішінде өзі сервер бар, встроенный. Кнопка басасын, ол өзі сервер запускать етеді. Laravel сен проектің сол сервердің ішіне тығады, сразу localhost-пен кіре бересің. Просто теория, чтобы вы понимали, да? Қаз проекттерінің бәрі сондай болып кетті, ішінде бәрі сервер встроенный болып кетті. Бұрында ескі вариант андай болатын. Laravel запускать ету үшін PHP Artisan дейсіңдер. Surf деген команда. Мынаны чуть түсіндіріп кетейін. Artisan деген ол өзі ішінде бір не? Artisan деген Laravel-дың ішінде бір экзешник жатыр. Ол экзешник не үшін жатыр? Ол чисто командаларға отвечать етеді. Любой команданы, бізде Laravel-да миллион команда болады. PHP Artisan деп басталады. Любой команда PHP Artisan деп басталатын болады. Artisan деген түсінеді. Мына жерге не жазасың, Artisan-нан не жазасың, соны істеп береді. Ол чисто командаға арналған экзешник Artisan деген. Осыны. Ол Artisan деген нәрсе PHP-мен запускаться етеді. PHP дейсің, Artisan дейсің, и бір команда жазасың. Surf деген біз как раз өзіміздің проектімізді запуск жасап отырмыз. Laravel проектімізді запуск жасап отырмыз. Автоматом сервер қосылады, автоматом Laravel тығады, запускать етеді. Жасаймыз. Болды. Түк етпейді. Міне, stop the server дейді, значит, бізде бір какой-то сервер запускать етіп тұр. Какой-то сервер запуск жасалып тұр, ішіне біз Laravel тығылған, уже бәрі қосылып. Мына жерге кіре саласың, или браузерге барып, localhost 8000 порт набирать етесің, 8000 деме, мен 8000. Все, проект запущен тұрады. Мен түсіндірейін дегенім, мына командаларды народ, мен сендерге бүйтіп теріп атырмын отдельно. Міне, PHP Artisan Surf деген проектті құру. Composer Global Require Laravel Installer деген Laravel-дың кітапқасын тарттық кітапханасын. Библиотекасын тарттық. Осы мынау шегін. Laravel New My First App десек жаңа проект құрдық. Мынау аты просто. Біз жарқын дедік. Мына жерде жаңа басқа неде осылай атын жаздым. Мен бәрін жазып отырмын, сендерге бір жерге лақтырмын, иә, потом. Все, давайте тексерейік, мынаған баса салсақ болады, или localhost десек болады. Міне, мынау Laravel проект. Неге мынау ашылып жатыр, былай әдемі қылып, өйткені ана проектте, сендер мына проект құрдыңдар ғой, мына проект. Ол ішіне автоматом мына жерге ресурс деген папкаға, views деген папкаға мынандай HTML лақтырып қойған өзін. Өзінің рекламасын, Laravel рекламасын лақтырып қойған просто HTML. Сол ашылып тұр бізде, по сути. Біз оны бәрін қазір алып тастаймыз. Бізге зачем мынандай HTML, иә? Қазір алып тастап, ақырындап шығып көреміз. Но главное работает. Если сендер мына жерге кіріп, терминал қайтып кіріп, болып тұр ғой запущенный. Ctrl-C бассаңдар, Ctrl-C. Серверді тоқтатылады, значит сендер мына жерге кіре алмай қаласыңдар. Дұрыс па, кіре алмадыңдар, өйткені сендер тоқтап тастадыңдар бір проектте серверді бәрін. Қайта запуск жасап үшін қайтадан PHP Artisan Surf дейсіңдер. Қайтадан запуск жасап, қайтадан кірсеңдер істеп. Дұрыс па? Понятно, да? Сұрақ бар ма? Енді проект істеп тұр, енді чуть жұмыс істеп көрейік. Бүгін асықпай бір нәрсені ғана көреміз. Роут деген нәрсе бар. Роут. Роутте. Роут деген папкада. Мына жерден ашсайын даже. Так, на жерде роут ташайын. Ой, Laravel, та-та-та-та-та, надо чуть азайтайын. На жерде the basics деген, basic деген основа, основа да роутинг деп басталады. Нам үйретіп атқан ол кішігірім. Роутингта кіреміз, и на жерде мен сендерге қазір асыл заттарды көрсетейін. Роут деген нәрсе маршрут. Маршрут деген, сендерді Java-да былай жазыңдар ол, кстати. Қазір сендер естеріңе түседі, надеюсь. Мен білмеймін, жазыңдар, вроде жазыңдар, былай. Астап сөйлесе ақ. Сенде контроллер деген нәрсе өтіндір ғой Java-да, ә? Контроллер, ә? Сенде былай болады. Класс, скажем, user controller деп, ә? Помните? И на жерде сендер жазасыңдар, что это контроллер, да? Олай жазыңдар ма, или REST контроллер дедіңдер ма? Кажется, просто контроллер дедіңдер басында. Контроллер дедіңдер. И на жерде не жазыңдар? Типа, кто сейчас помнит? А, на жерде емес.
ішінде мына жерде request mapping болды, мына жерде былай жазыңдар, get mapping, иә, slash users деген секілді, мына жерге public, там скажем string, не знаю, get users, помните, да? Java да осылай болды. То есть Java да мынау по сути роутинг деген нәрсе, осы нәрсе get mapping, post mapping, роутинг. Роутинг деген пользователь не терет браузерде, мына жерде. Мына жерде браузерде пользователь не терет, мына не терет. Дұрыс па? Соған біз қандай ответ береміз? Роутинг деген маршрут қайда кіреді? Қайда кіреді? Соған кірсе біз не істейміз? Сервер қандай ответ беру керек? Юзерсқа кірсе біз юзерстерді беру керекпіз. Там, скажем, users/ID берсе, біз именно конкретно ID тауып беру керекпіз. Помните, да? Осы ID мен users тауып беру керекпіз. Оның бәрі маршруттармен жұмыс істейді. Бірақ Java-да маршрут былай жазылса, былай. Мына жерде еще сендерді бай болды, request mapping деген болды. Болды ма? Request mapping. Былай кірші. Мынаның бәрі роутқа қатысты Java-да. Бізде ондай тема жоқ, нара болды. Бізде бүкіл роутингтар, бүкіл мына қайда кіреді, біз не істейміз деген теманың бәрі мына жерде жазылады. Роут деген папка бар, роутс деген отдельно роутингтарға арналған папка бар мына проектте. Соған кіреміз. WebPHP. API PHP-ға отдельно барамыз потом, это потом. Пока бізге WebPHP керек. WebPHP-ға кіреміз. Мына жерде ненужный комментарийді алып тастай. Вот. Бүкіл роуттар мына жерде жазылады. Мына жерде сен айтасың, мен алып тастайыншы қазір. Алып тастай. Мына жерде бүйтіп жазасың. Роут деген класс бар. Оған кірсек, видите, мынау use деген import қосып тұр сендерге. Java-да помните, import бір нәрсе Java HTTP Java там бір нәрсе бір нәрсе деп класс қосасыңдар ғой, мына жерде use-мен қосады. Use-мен сендерге route деген классты беріп тұр, ішіне кірсеңдер, ол по идее просто класс. Оның ішінде не бар? PHP класс, иә, кәдімгі. Оның ішінде методтар бар, данныйлар бар, иә? Кәдімгі класс қой, getter, setter болуы мүмкін, бірақ ол жерде getter, setter-дің темі жоқ, басқа нәрсе. Енді қара. Route-тың ішінде get и post деген метод бар. Жаңа тұрды ғой мына жерде. Route, get деген бар, и post деген бар. Сендер енді бірінші курс емессіңдер, мен түсіндіріп кетейін. Неге мына жерде двойной не жазылады? Двойной неші? Двойточие, двойточие не жазылады. Біз мынандайды білмейміз ғой, біз только білеміз нені? Біз былай білеміз, типа, road, там, или бейтик, r равно new road. Road бізде по сути класс қой, значит, біз объектін құра аламыз ғой былай. Объект құра аламыз ғой road. R равно new road, и road-тың ішінде r, get деген функциясы бар, методы бар, get деген. Еще R-ның ішінде бар метод, post деген бар, put деген бар, put бәрі бар мына жерде, put, delete бәрі бар. Помните, да? Не только get post бар, put бар, delete бар, оның бәрі метод болып саналады. Запрос. Запрос методтары бар ғой, get post. Естеріңде қалды ма? Get просто бір страничканы алу, get методпен запрошысыңдар, get пен запрошысыңдар. Постпен запрошысыңдар, бір нәрсе сақтау, өшіру, еще delete бар өшіру үшін, put үшін сақтау, put деген тема. Енді қараңдар, можно же вот так делать, да? R, get деп осы істеуге болады. Дұрыс па? Через стрелку, иә, жаңа мен үйреткендей. Но статически мынандай нәрсе бар. Түсіндіре салайын, қатты кіріп керек емес, просто былай білуге болады. Каждый мына запрос үшін, каждый get post шақырып отыр үшін, сен мысалы басқа роут құрасыңдар, мысалы get, бүйтіп айтасыңдар, get бір нәрсе, сол тағы да бір нәрсе get, тағы да бір get керек болса, тағы да R2 деп бүйтіп, ше? Бүйтіп R2 бүйтіп post деп отырмас үшін, каждый мына get post деген метод шақыру үшін, каждый мына объект құрып отырмас үшін, мына методтарды get postты статически қала салды. Сендерге үйрету мүмкін, үйретпеу мүмкін, Java-да статический метод деген бар, статический функция деген нәрсе бар. Статический қылды не үшін, оның бір ғана несі бар, мақсаты. Бүйтіп объект құрмай, объект құрмай. Сразу напрямую шақыра салу үшін жасайды. Роуттың объектін құрып, методын шақырып отырмау үшін, мына get деген методты статически қылады, чтобы сразу былай шақыра салу үшін. А статический методта через стрелку емес, через двойточие шақырады. Осы ма? Java-да да ол тема бар. Java-да сен былай мысал. Person p деп, иә? Равно new person деп отырасың да, иә? Енді қосып кетті. И не істейсіңдер? p.get мысалы там, p.setName деп отырасың, давай. Иә? Если сен set name-ді статически қылсаң, сен сразу бүйтіп жазасың, объект құрмай жатып, сразу person дейсің да, былай істеп кетесің. Единственное же двойточиемен істелмейді, не десек, былай кете береді. Объект құрмай, сразу шақыра бересің. Java-да да бар ол тема. Осы ма?
PHP-де да бар. PHP-де былай. Мен просто кішігірім шұқып отырмын да, шын, можно было не объяснять, зачем это, деп ше. Просто сендер кішкентай емессіңдер, уже түсіну керексіңдер, шошып кетпей үйресіңдер. Неге двойной не тұр? Я же могу через стрелку. Но через стрелку істеу үшін маған объект керек. Объект құрғым келмейді, мен ол статический метод. Сол үшін сендерге удобство істеген. Объект құрбатпас үшін методты статик деп жазған прямо атына. Бүйтіп жазып қойды. Function, static, function, get деп жазып қойды. Static function, get, static function, post деп жазып қойды, чтобы сендер могли сразу вот так вызывать. И все надо. Басқа ештеңе білмей кетеді. Понятно, да? Енді get деген метод не істейді? Мен бүйтіп айтам. Екі несі бар, екі параметр бар. Үлгеріп отырмыз, қаншада бітеді сабақ? 15-те. Үлгеріп отырмыз, слушай. Мына жерде екі параметр. Бірінші параметр ол путь. Вот енді келдік важный затқа. Путь. Бүйтіп слэш қоя салайын. Жаңа слэш тұрды, сөйтіп слэш қоя салайын. И екінші параметр, мынау былай народ, мынандай нәрсе. Если пользователь, иә, жаңа браузерге кіргенде адам просто былай кірсе, былай кіргені и былай кіргені разница жоқ, былай болсын, былай болсын. Если просто былай слэш қойып кірсе, иә, осылай кірсе, осылай кірсе. Қазір қараңыз, істемейді. Неге істемейді? Потому что мен өшіп тастадым жаңа ролды. Жаңа тұрды ғой, өшіп тастадым. Если былай кірсе, слэшпен кірсе или былай кірсе, разница жоқ, просто былай кірсе, біз оған қандай ответ береміз? Мына жерге get запрос жасаса, біз get запрос жасап тұрмыз ғой, біз просто былай кіріп тұрмыз. Get запрос мынандай слэшқа жасаса, біз оған не істейміз? Қандай ответ береміз? Что мы будем делать? Сервер не істеу керек. Как должен реагировать деген сияқты. Біз оған реагировать етеміз былай. Можно было былай жасауға, иә, народ? Return там, hello world деп ответ беруге. Бірақ былай жазылмайды PHP-де. Типа, адам get запроспен маған кірсе, біз оған қайтарамыз hello world деген строканы деп жазуға болу керек. PHP-де бүйтіп жазуға болмайды. Мына жерге не жазуға болмайды, действие жазуға болмайды. Return деген ол бір іс әрекет қой, действие. Қайтарып жатырмыз. Сол үшін біз мына жерге функция береміз. Бит-бит жазылады. Чуть-чуть непонятно болады, қазір мен түсіндіріп беремін. Көріп отырсыңдар ма? Біз мына жерге целый функцияны беріп жатырмыз. Іс әрекет болғаннан кейін біз функцияны ішінде жазу керекпіз, не істейтінімізді. Бүйтіп функция деймін да, мына ішіне кіремін да, бит жазамын. Ұқтыңдар ма? Ұқтыңдар ма? То есть адам get запроспен маған кірсе, біз оған функция береміз, бірақ по сути біз оған қайтарамыз return hello. Просто PHP-дің приколы мына жерге функциямен ответ беру керек. Будущем біз функция жазбайтын боламыз, көресіңдер. Контроллеріміз болғанда біз мына жерге контроллер беретін боламыз. Функциямен емес. Біз бүйтіп айтамыз. Скажем, user контроллер бар, контроллер бар, бірақ бізде қазір контроллер жоқ болып тұр ғой, біз ең басынан бастап жатырмыз ғой. Будущемде контроллер болғанда осы контроллердің индекс деген методына бар деп ниеттейтін боламыз. Пока что біз білмей тұрмыз, біз функциямен ответ береміз. Осы для начала. Сонда ұқтыңдар ма? Последний раз повторяю. Адам слэшқа кіргенде, get запроспен слэшқа кіргенде, біз оған не істейміз? Ответка қандай береміз? Ответка біз функция арқылы return hello world деп береміз. Енді кіріп көрейік. Hello world деп берейік. Көрдіңдер ма? Если код посмотреть, код деп кірсеңдер болады. Мына жерге network-қа кірсеңдер болады. Қайтадан запрос жасайық. Міне, бүйтіп үйреніңдер, народ. Запросты мына жерден қарап отырып үйреніңдер. Кіреміз. Get запрос кетті. Дұрыс қой, мен enter басқанда get запрос кетті. Кіресің бе? Get запрос кетті, мынандай URL-ға кетті. Ответ келді. 200 деген, значит, бізге ответ келді. Ответ қарау үшін мына preview-ға или response-қа барсаңдар, мынандай ответ келді бізге. Иә? Біз просто HTML қайтарған жоқпыз, просто строка қайтарды, тупо. Кішігірім HTML жазсаңдар, бүйтіп тексеріп көрсеңдер ма, для прикола былай. H1, H1 деп былай жіберсеңдер, сохранить етесіңдер, уже оған ответка көрдіңдер ма? Респонсқа кірсеңдер, уже H1-мен кіреді, мынау уже оғып, оны жирный қылып береді. Бірақ сендерді бүйтіп отырмайсыңдар ғой мына жерге, body, HTML деп отырмайсыңдар. Оны біз отдельно істейміз потом. Ол үшін отдельно біздің неміз болады, PHP, HTML-ларымыз болады, JavaScript-тарымыз болады, иә? Оп, оған потом кіреміз. Анықтыңдар ма, народ? Енді қараңдар, мынаны копировать етемін да, тағы бір создавать етемін. Хоть сколько надо, істей берсеңдер болады. Тоже road get. Уже слэшқа емес, слэшқа уже бізде бар ғой, обработчик бар. Скажем, мына жерге user істейді. Мына жерге давайте бүйтіп жазайық. Main page. Основная страница деп жазайық, жалпы. Users-қа кірсе, давайте users page деп, типа user page. User page. Я өтірік қандай, как будто user-дің страницасына кіріп отырғандай нәрсе жасап отырмыз. Fake-fake-fake-ойын жасап отырмыз. Қайтадан сохраняю, қайтадан кіремін, народ. Маған кірсе main page.
слэш users деп жазсаң, users page, тоже кірсеңдер, хедерсқа кірсеңдер, ответ келді. 200 деген, значит, бізге ответ успешно келді деген сөз. Если мен users-қа емес, былай кірсем, скажем, posts деген нәрсе. Көрдің ба? Not found. Post ашсаңдар, видите, қызыл болып тұр. Post ашсаңдар, 404 деген ответ. 404 деген код, ондай страница табылмады. Ондай серверде ондай информация жоқ. Осы ма? Кстати, на код-то тоже поизучайте. Код-то мне сіндерге бір айта салайын. Видеода бәрі көрсін. HTTP статус код. Түсініватсыңдар ма, народ, иә? Қиын бір жері бар ма? Қараңдар, код-ты бір айтып жіберейін 5 минут. Біз кодтармен көп жұмыс істейтін боламыз. Короче, любой запросқа сервер код жібереді. Ответ код. Код деген ол просто андай, успешно, не успешно деген нәрсе. А кодтың қасына еще ответ жібереді. HTML жіберу мүмкін, жаңағы Hello World HTML жіберу мүмкін, ол ответ бадимен келеді. А код деген ол кеткен запростың ответін коды болу керек обязательно. Ол как правило, да? Запростың правиласы, любой веб-приложение правиласы. Кодтар бөлінеді, народ. Кодтар бөлінеді. 100 айтпай қойын, 100 деген вообще не в тему код. 2-ден басталатын кодтар 2 двойкамен. Оның бәрі успешный деген код. Жаңа 200 келді ғой, бізге 200 деген код, ол окей деген код. Окей деген, значит, біз бір нәрсе сұрадық, ол сервер бізге қайтарды, қайтарған бізге пользовательге келді браузерге. Окей, 200 деген код келді. Все успешно. 201 деген код это когда ты хочешь что-то сохранить. Сен пост запроспен логин, мысалы, регистрация жасаватсың. Или, скажем, новый не жасаватсың, новость. Алматыда осындай жағдай болды дейсің да, сохранить дейсің да, новый постты. Ол парадта базаға кіреді, сервер оған, что ты что-то сохранил. Саған 201 жібереді. 201 деген успешно сохранил ол дейсің. Осыны ма? Ол кодтар бізге керек болады будущем. Біз оғамыз. Бізге 201 келді ма, значит, мен записым сохранилыз. Уф дейді. 2-ден басталатын кодтардың бәрі успешно деген сөз. 3-ден басталатын кодтардың бәрі ол редайрект. Редайрект деген, сен бір жерге кіресің, ол бір нәрсе істейді да, сен басқа жерге апарып тастайды. Болады ғой, мысалы, банкқа кіресің, оплатить через банк дейсің да, мысалы. Скажем, мына қарын осып кетті ғой. Қашан банкпен платить етеді? Мысалы, колесаға кіресің, колесаға бір объявлениеңді оплата жасайсың. Оплата жасаймын дегенде запросың кетеді ғой колесаға, ол сен банкқа перенаправить етеді. Перенаправить кейін саған 300-ші код келеді, тебе перенаправили деген секілді. Ол қатты кірмеңдер. 4-тен басталатын кодтар это ошибка юзера. Мен жаңа жоқ нәрсеге кіріп кеттім. Слэш бірнәрсе деп жаздым, маған 404 келді, сен терген зат жоқ бізде дейді да серверде. Это значит, я ошибся, дұрыс па? Мен дұрыс нәрсе терген жоқпын. Ошибканың екі түрі бар, народ. Или пользователь ошибается, дұрыс жерге кірмейді. Или серверде ошибка болып қалады. Сен жазған кодыңда ошибка болып қалады. Сен Laravel код жаздың, серверге қойдың, біреу саған запрос жасады да, сенің кодың сынып қалды. Сервердің ошибкасы 5-тен басталады, 500-ден. Көрдің ба? Сервер error. Все, что начинается на 5, это ошибка сервера. Все, что начинается на 4, это ошибка клиента. Тот, кто набирал. Ошибка клиента делится. 400 деген bad request. Bad request деген, сен неправильно бір нәрсе жіберіп қойдың данный ма, неправильно пароль жіберіп қойдың бір нәрсе, короче. Онда ресурс бар, бірақ сен дұрыс обращаться етпедің оған. 404 деген онда ресурс жоқ. 405 деген онда метод жоқ. Метод деген, сен ол жерге постпен должен был обращаться, пост запроспен. Сен get запроспен обращаться етпедің. Get запросқа ол жерге get запросқа обращаться етуге болмайды. Мынандай бар, 403 деген бар. Примерно айтып отырмын, оған келеміз, народ, жаттамаңдар. Просто айтып отырмын, что мида чуть-чуть кішкене. 403 деген forbidden. Администратор кіретін жерге сен жай пользователь болып кіргің келіп отыр. У тебя нету прав 403 келесі. То есть ол ресурс бар, бірақ сенде права жоқ оған кіруге. А 404 деген ол ресурс жоқ. Не для админа жоқ, не для тебе нет. Осыны ма? Не, бүкіл код, который келеді. Осы запросқа всегда код келеді. И бізге кодты, келген кодты жаңағы секілді бүйтіп қарап отырасыз. 404 келді ма? Осы ма? Теперь уақыт әлі бар. Мына жерде бір нәрсе сұрап алыңдар, народ. Сұрамаса ұялма, сұрай бер. Потом бір нәрсе түсіндіреді. Мен сендерге бүйтіп чуть шығып жатыр ғой жаңағы. Роут бар, ішінде статический гет бар деген. Оны сендер жаттап алу үшін емес, просто чуть глубже түсінісін айтып жатырмын. Если чуть түсінбей жатсаңдар, потом түсінесің қорқамын. Самый главный түсіну міне. Былай жазылады. Route, get, бір URL жазасыңдар, қайда кіріп жатыр пользователь. Ол жерге кірсе сен не істейсің?
Мына жерге кирсе сен не істейсің? Бол изи. Еще будущем бізде былай болады. Рок, пост болады бізде бұйырса. Біз кәдімгідей логин, регистрация жасаймыз ғой. Бір данный жіберіп атамыз. Оны уже постпен істейміз, деппен істемейміз. Тоже тура сондай тема болады. Скажем, мына жерге логин деген слэш логин деп кірсе, значит, сол жерге бізге логин пароль жіберіп атыр. Оны біз аламыз да, тоже function деп мына жерге. Тоже function дейміз да. Ақырындап көреміз ғой. Уже мынаның ішінде логин пароль алып, базаға сақтау деген тема бәрі басталады. Осы ма? Get бар, post бар, put бар, delete бар. Оның бәрі мына роуттың ішінде. Put деген бір нәрсе сақтау база. Delete деген наоборот базаны өшіру. Жоқ, основной екеуі get пен post. Просто Java-да қалай, Java-да. Посттың ішінде, мұнда да солай болады логика. Основной екі ғана запрос бар, get post метод бар. Просто put пен delete деген нәрселер посттың ішінде жүреді. Пост запросқа бүйтіп, былай ғой, короче, андай. Екі ғана пакет бар да бізде, get пакет бар, post пакет бар. Кәдімгі пакет ша, қағаз пакет, магазиннен келатырмыз да мысалы. Просто, а? Түсіндірмай, потом күлем деп. Короче, get пакет бар, post пакет бар. Delete пен put-ты жасау үшін, delete пен put деген пакет бар. Бірақ оны почему-то оны оқимыз, потом түсіндірем. Сол пакеттерге ана заттар салады да, delete деген пакетті post-ның пакетіне шығарып, все равно post-пен береді. Мына жерде сол, біз post-пен жібереміз, post-ның ішінде бүйтіп метод put деп тұрады, метод delete деп тұрады. Бірақ в общем post-ның ішімен кетеді ол. Тоже көреміз. Ол Java-да да солай, бізде де солай. Сол үшін енді көп түсіндірген жоқ. Кажется, түсіндіру керек ана. Delete вообще жұмыс істемеді ма? Delete put деп жасап көрмедім. Мына жерде фигня ол жасаймыз. Мына жерде көресіңдер бәрін. Putпен біз бір нәрсе сақтаймыз базаға, delete-пен өшіреміз. Постпен андай жасауға болады. Просто постпен логин пароль жібересің тексеру үшін. Сен ештеңе сақтап жатқан жоқсың ғой. Логин пароль жібересің, ол ана базадан алды да қарайды. Ондай адам бар ма жоқ па? Окей. Сен ештеңе өшіріп жатқан жоқсың, ештеңе сақтап жатқан жоқсың. Сен просто тексеріп жатсың логин паролін. Бар ма ондай адам жоқ па? Оны постпен жібересің. Осы ма? Просто пост. Без пута, без delete. Просто пост. Мына жерде сұрап алыңдаршы, тағы бір нәрсе түсіндірем. Будущем бізде болмайтын ауды, мынау өтірік бізде. Будущем бізде мына жерге запрос келсе, біз ол запросқа или view қайтарамыз. Бір какой-то view-шка HTML CSS. Если ешқандай логика керек жоқ болса. Немесе ол запрос келсе, біз какой-то контроллерға жібереміз. Вот, запрос келді, біз ол запросты мына жерге return жасамаймыз, контроллерға жібереміз. Контроллер деген бізде класс болады, который ойланатын. Контроллерға запрос келеді, ол қарайды, ол запрос келді, походу бір нәрсе сақтау керек. Базаға обращение жасайды, контроллер жасайды. Базаға обращение жасайды, сен запроста жіберген логин парольдарыңды ма, бірнәрсе сақтайды. Сақтап болғаннан кейін контроллер алады да саған ответ жібереді. View мен жібере ма, или просто окей дей ма, success дей ма, өзің жасайсың. Оның бәрін көрсетеді. Мынау просто фейковый, бүйтіп ешкім жасамайды мынау. Есіңе бүйтіп жасап жатқаның просто көріңдер. Запрос жібердік, тупо бір строка келді. Запрос жібердік, строка келді. Былай жасамаймыз біз. Осы ма? Жаңа да былай болды мысалы, қараңдар. Жаңа да басында былай болды. Мына вьюшка бар ғой, жаңа көрсеттім ғой, ресурстың ішінде. Қараңдар народ, ресурстың бабының ішінде, вьюстың бабының ішінде мынандай вьюшка бар, welcome blade. Жаңа болды ғой, ең бірінші ашқанда. Мынау былай аталады, welcome.blade.php. Blade деген сендердің таймлифтарың бар ғой. Таймлиф, шаблон, Java-да. Таймлиф. HTML-дың бір түрі, типі, әдемі. Сендердің таймлиф, бізде blade. Сендердің таймлифтарың, Laravel-дағы blade, одно и то же. Енді welcome blade php деп тұр ма? Аты қандай welcome? Blade php деген ол просто расширение. Аты қалай файлдың welcome, иә? Blade php қарамайсың. Енді бүйтем қараңдар. Return деймін да строка емес, view деген функция бар. View десем ол автомат мұғат. Значит, какой-то HTML қайтарғысы деп жатыр. Жаңағы welcome blade php мен бұрын. Аламын да ішіне чисто атын жазамын welcome. Точка blade php деп жазбаңдар, ол өзі түсінеді. Все, ана сақтаймын қараңдар. Мынаған қайтадан кіремін. Ебать, синтаксер на HDR бұл қап, мынаны жазып өсті. Сохрани. Все. Будущем өзіміздің view-ларымыз болады. Welcome емес там, login view php, login blade php, register blade php, home blade php. Соны бүйтіп беріп отырамыз. Көрдің ба, view десеңдер, ол автоматно view екен болады.
Андай функция бар специальный view деген. Оның бәрі түсіндірем, helper functions деп аталады. Осы ма? То есть можно просто строка қайтаруға, можно view-шқа қайтаруға, можно контроллерға жіберуге, контроллер өзі түсінеді. Нәрсе сақтай ма, не қайтаратын өзіне де. Бұл үшін біз контроллерға жіберіп отырамыз. Өзі, контроллер өзі ойлансын, өзі мен қосын. Басын ба? Енді давайте бір нәрсе түсіндіріп кетейін уақыт бар кезде. Енді қараңдар. Мынандай нәрсе бар народ. Мысалы, мына жерге бетейікші, юзерсқа берейік па? Давайте юзерсқа берейік. Или бетейік, goods деген. Товар қалай болады? Goods, е? Goods. Дұрыс па? Goods деген не болсын запрос. Мына жерге goods page дей салайық. Мынандай тема болады ғой, помните? Нелер болады. Сейчас қойып уже. Goods дейік, goods. Қазір кірсек істеп тұр, е? Goods, ладно. Вопросительный знак. Помните, параметр деген бар. Например, goods десек, бүкіл товарларды көрсетеді, е? Скажем. Как будто товарлар көріп тұрмыз. О, бүкіл товарлар, там, iPhone, Samsung. И мына жерге бүйтемін да, вопросительный знак қоямын да, скажем, айтам. Скажем, ozu дейік та, ozu равно 8 дейік. Фильтрация ше? Маған товарлар керек, у кого ozu 8, у кого модель iPhone, у кого там жасалған жылы 2000-нан басталады деген секілді. Фильтрация жасау жерін ұрып, ол фильтрация обычно осылай істейді. Мынау қалай аталады? Get параметр деп аталады. Иә? Мынау get запрос болып отыр ғой. Параметр, помните? Еще бүйтуге болады. End, end деуге болады. Мына жерге жазып берейінші, түсінде көрмейсіңдер ғой. Мына жерге жазып берейін. Осылай. Goods былай басталады. Параметрдің аты, параметр значениесі и, скажем так. Процессор. Скажем, Dragon деген, Dragon деген процессор болады ғой, да? Или бүйтейік, модель деймін, не деймін? Модель равно, скажем, Samsung. Например, оғасын ма? Сонда біз get запрос жасап жатырмыз, мына URL-қа get запрос с двумя параметрами. Азу 8, модель Samsung. Дұрыс па? Осыны алайын да, мынандай не жасайын. Енді біз не істеу керекпіз? Мынандай запрос жасағанда сервер мыналарды ала алатындай. Азу мен модельді ала алатындай жасау керекпіз. Laravel-дай. А маған параметрлер кетті ғой, азу 8, мынау модель Samsung дейді да, базаға кіріп, именно 8 гигабайтпен, именно Samsung іздеп маған. Бүкіл товарлар емес, именно осы товарларды көрсету керек, Samsung та 8 мен. Оны қалай істейсіңдер? Оны қараңдар, goods-қа бітесіңдер. Мынандай нәрсе бар. Сендерге егер ешқандай информация керек жоқ болса, параметр ештеңе керек жоқ болса, осы істейсіңдер болады. Goods-қа function пустой функция, мына жерде пустой көрінеді мына жерде. Бір нәрсе ответ бере саласыңдар болды. Но бізге қазір параметрлерге доступ керек болып тұр. Laravel-де бізге параметрге доступ керек болды. Параметрлердің бәрі бірінші қалай түсіндірейін. Любой запрос келгенде, любой запрос келгенде, запрос, не, enter басын запрос кетті, Laravel қалай жұмыс істейді? Келген запросты алады да, Laravel request деген класс бар, қасына көрсетіп берейінші. Use illuminate дейін, request дейін. Illuminate HTTP client request деген бар, міне. Illuminate HTTP client. Client емес, просто request деген. Мынандай класс бар, request деген, народ. Ішіне кірсек, Symfony request, оны бар. Мынандай класс бар, request деген. За что он отвечает? Тоже библиотекаларын жатып тұрып, Illuminate HTTP request. Сен кәді enter басқанда, жаңа запрос жасап, name, azu, анау, enter басқанда, Laravel-ге запрос келгенде, Laravel видит, что пришел запрос, он истит, он создает объект вот этого класса. На класстын объектін құрады. Чуть жақын айтайын видео. Осы request деген класстын объектін өзі создавать етеді. Құрады. New request деп прямо өзі істейді. Осы ма? И сол request-тің ішіне бүкіл информация, сенің запросың туралы бүкіл информацияны тұрады. Get запрос. Мынанда URL-қыға. Goods деген URL-қыға запрос. Параметрлерін тұрады. Сендер PHP-де өттіңдер ғой? Session ID. Session ID, cookie. Запросқа қатысты затын бәрін тұрады ана объектке. Осы ма? Мына request деген класстың объекті құрады да ішіне. Сен жасаған запросының информациясын бәрін тұрады. Session ID, cookie, параметр, get параметр, анау мынау, пост болсын, пост параметр бәрін тұрады. И сол объект дайын тұрады. Ол объект өзіне керек жұмыс істеу үшін. Енді ол керек қой, қандай запрос келді, ары қарай жұмыс істеу керек, осындай запрос келді. Но енді бізге параметрге доступ керек болып тұр ғой бізге. Біз білу керек болып тұрмыз ғой, азу 8 екенін. Name, ана, жаңағы модель кеге келген не, Samsung.
сол параметрлерге бізге доступ керек болып жатса, бізге қазір керек болады. Біз айту керекпіз Laravel. Laravel бізге жаңа сен Laravel request құрдың ғой, объект request. Сол маған керек болып отыр, деп сұрау керексің. Басыңдар ма? Ол өз қолданып отыр. Бірақ вдруг саған керек болып қалса, сен сұрау керексің, Laravel бер маған объектті. Маған ішінен параметр керек болып тұр. Оны сен қалай сұрайсың? Мына мысалы қайда кеп тұр? Мына жерге кеп тұр ма? Параметрлер. Мына функцияға request деп жазасың. Request любой там, рект дейсі айға, любой, ану, объектің аты ғой рект деген, е? Енді қарандар, прикол в чем? Біз әжді объект құрып атырмызда, не істеп атырмыз? Ну, просто функция ба, функция ба, request, рект деді. Ну, біз объект құрып атырмыз ба, или просто параметр ретінде беріп атырмыз? Ну, параметр ретінде беріп атырмыз. Просто Laravel қалай жұмыс дейді? Laravel қалай жұмыс дейді, дарып, не тілкәңіз уақытасын. Laravel көрсе, сен функцияңа мына жерге request жасап қойған көрсе, значит оған менің мына құрған объектім керек болып отыр ғой. Значит оған бір нәрсе параметр немесе керек болып отыр, мәселе көргісі келіп отыр. Мына запрос туралы бір информация керек болып отыр адамға, бізге программистке. Окей дейді да, жаңағы итак құрып қойған объектім, ол өзі үшін қолданып жатқан, енді бізге де береді мәні. Осы ма? Мына функцияны шақырғанда, ол бізге ана объектті бізге етіп береді мәні. Снабжать етіп береді. Қалай айтады қазақша? Мәні. Оны сендер ойламаңдар, оны жазбасаңдар, оны жазбасаңдар. Реквестинг объект құрмайды деп ойламаңдар. Laravel өз ішінде құрады бәрін. Просто өз үшін пайдаланып отыр. А сен жазбасаң, мынаған да керек қой деп саған да бөлісіп береді. Ұғасың ба? Мынаны сендер жабыда өтіндер называется dependency with. Injection. Dependency injection деп аталады. Сендер түсінбедіңдер ол кезде. Ол кезде қиын болды жабыда түсіну. Dependency injection деген мынандай нәрсе, народ, коротко түсіндіріп берейін. Бізге миллион рет керек болатын тема. Реквестте ғана емес, будущем керек болады. Оңай жол, народ, түсіндірем. Если dependency injection деген мынандай нәрсе. Саған керек затты Laravel өзі құрып береді. Мысалы, бізге объект керек болды ма, реквест деген? Ол объектті Laravel өзі құрып, өзі береді бізге. То есть, бізге керек затты Laravel өзі должен додуматься, өзі құрып, өзі беріп отыру керек бізге. Онда бұрында ондай тема болмаған кезде сен бүйтуші едің. Саған реквестің данные керек па, сен бүйтуші едің. Типа request равно new request. Иә? Дұрыс па? Мына реквестке не дейсің? Request, скажем, метод тең, там, не знаю, get дейсің ба или там. Сендер не болды мына метод деген? PHP-де өтіндер ма, бұлай метод дейсіңдер? Метод get или post деген секілді, не знаю, осы. Мен ұмытып қалдым примерно. Өзің бүйтіп құрып отырушы едің, PHP-дің тілмен алып, get болса get тықтынаған, өзің объекті құрып, параметрлерін өзің салып бүйтіп отырушы едің. Отырсың ма? Мынаны жасамасын деп, программистер мынаны жазып отырмасын деп. Laravel өзі құрып береді саған. Өзі құрып, өзі саған мәні деп береді. Ты только пользуйся деп береді. Отырсың ма? Сон dependency injection деген, сен етпейсің, объекттерді не ты контролируешь, а Laravel контролирует объект. Өзі контролерді құрады, өзі қашан керек өшіреді. Соның бәрі dependency injection. Қорытып айтқанда, ақырында өте бастаймыз ғой, соны көрсетемін. Okay? Сонда күшті, иә? Мына жерге. Сен түк істемейсің, сен тек функцияға мына жерге request деп жазсаң, Laravel өзі қатта саған request объектін береді. Все. Енді көрейік, народ. Мына объектің ішінде не бар көрейік. Бізге қалай құрып берді ол объектті көрейік. Ол үшін мынандай функция бар. Сразу айтып кетейін, dd деген функция бар. Dd деген функция ішіне не жазасың соны көрсетеді. Это как отладчик. Сенде ана сибрис өткенде точка қойып бүйтіп қарап отырсың ғой. Сол жағына точка қойып тоқтап қалады программа. Ішінде x не болып жатыр, қалай өзгеріп жатыр бүйтіп шифтпен басып, помните да? Шаг жасап шаг. Естеріңде бар ма? Дебаг деп аталады, дебаг. Ну, типа, біз үшін тексеру үшін ғана ғой. Программа тоқтатып қойып көріп отырмын. Ол мына жерде dd-мен жасалады. Dd-ға бүйтейік, народ. Dd-ға мына request деген объектті берейік, ішін көрейік ішінде не бар, иә? Осы ма? Дыдыға реквест бердім, просто реквестің ішінде не бар көргім келіп тұр, маған қызық. Окей, мына гудсқа давайте жасаймыз, қайтадан запрос. Мынау реквестің ішінде не бар, жаңа айттым ғой, өзі құрып береді маған реквестің объектін. Соны маған көрсетіп жатыр. Енді қарайық не бар, қараңдар. Реквестте метод деген поле бар екен, ол get. Дұрыс па, мен get запрос жасап отырмын. Мынаны enter басқанда get запрос жасадым. Дұрыс па? Мынандай параметрлер бар екен, passInfo, атрибуты бар екен, даже мына қараңдар, кукилар бар. Міне куки бар, кукидің Laravel session деген бар, ол өзінде қолданатын заттар, даже сессияның информациясы бар. Міне не session,
көрдің session ішіне кірсеңдер токен деген бар, оны тоже өтеміз. Session ID деген помните? PHP-де өттіңдер ғой session ID деген. Вот вам session ID. Laravel как-никак из PHP-де жасалған, онда да session ID бар. Осы ма? Соның бәрі бар, бірақ бізге не керек? Бізге query деген ішінде, міне, query деген запрос деген сөз. Запростың ішінде параметр бар, массив из двух. Көресің ма? Ашамыз. Міне, Azu 8, модель Samsung. Бізге осыны алу үшін ғана біз request деп жасадық. Осы ма? Бізге мына информация керек болды ғой бізге қазір. Базаға кіру керек, Samsung іздеу керек деген сияқты. Сол үшін ғана біз request деп жаздық. Ол информация керек жоқ болса, мына жазбай қойыңдар деген сияқты. Осы ма? Пусто. Енді біз қалай істейміз оған бетеміз return. Просто көрсін return. Request. Енді қараңдар. Мына былай болды ғой. Ішінде query, ішінде параметр, ішінде азу деген сияқты. Битіп отырмас үшін. Query. Ішінде параметрс, иә? Параметр. Битіп отырмас үшін именно параметрлерді сразу битіп жасауға болады. Қандай параметрда қандай? Азу и модель. Азу деп жазсын. Laravel сіздер оңай қылып берді. Именно параметрді сразу прямой стрелкамен шақырсауға болады. Именно request деген, request объектімен шақырсауға болады. Соны return жасаймын қараңдар. Бүйтсем 8 береді. Дұрыс па мен 8 бердім мына жерде? Даже 12 берсем, иә? Үстіде, ерокада. 12 берсем 12 береді. Даже азу емес, model деп берсем, бір модельші, бір Samsung model. Бүйтсем Samsung деп береді. Осыны? То есть через request объект бізге доступ бар параметрлерге. Осы ма? Аны ба? Точно ма? Точно? Маны 100 рет өтеміз қорықпаңдар. Но примерно. Ең керек мына жерде dependency injection деген тема. Laravel бізге бүкіл жұмыс істеп береді. Бізге дайын объекті береді. Біз сол объекттен тек қана керек затымызды алып жұмыс істеп отырамыз. Все, басқа информация керек емес. Осы ма? Аржан, точно? Жігіттер, артта. Предупреждаю, видеоға да айтып кетемін. Жаңа бәрін айттым. Мыжып, езіп түсіндіремін. Но сендер түсіну керексіңдер. Мен қалай сұраймын? Индивидуально былай сұраймын. Сендер маған сайт көрсетіп жатсыңдар. Защита проекта болды мына жерде. Таск деген болма. Мына жер қай контроллер обрабатывает? Ана запросыңды қай роутпен жасап жатсың? Қай роутпен, қай маршрутпен келіп жатыр? Көрсетші роутты аш. Мына жерде миллион роут болады. Қай роутпен келіп жатыр? Қай контроллер обработка істеп жатыр? Қай модул, қай модель кім істеп жатсын? Қай базада? Көрсетші қай строка? Қай миграция? Мен не обманешь? Түсіндің ба, түсінбедің ба? Түсінсең болды, мә 100. Білесің ба маған баға не жалпы? Мә 100%. РК болсын, не болсын, сес болсын. Оқытсын ба примерно? Дело не в оценке, дело түсіну. Біреуден копировать етіп жазу деген тема все равно замечу. Кодтан не замечу, сұрағанда замечу. Бірақ езіп, мұжып түсіндіремін мен, ладно? Столько энергия кеткенде түсінбей жатсаңдар жынамын деп па? Ілияс аға нетуші еді ғой басында? Сөйтіп ұрыспады ма сендерге? Потому что сонша энергия бересің да, прям бүйтіп, каждый бүйтіп түсіндіріп бересің да, каждый бір. Не знаю, осырғанын, тышқанын түсініп бересің, есенірмейді. Қалған мөтісіне, конечно.